Әлемде 193 мемлекет бар. 3500-дей ұлт пен ұлыс бір планетаны мекен етеді. Қазіргі үйреншікті болған өмір бір сәтте бола қалған жоқ. Адамзаттың дамуына әр халық өзінше үлес қосты. Әркімнің туған жері алтын бесік. Олар мәңгілік ескерткіш ретінде өз қолтаңбаларын туған жердің топырағына жазып қалдырды. Майя, ацтек, инктер қалдырған бағасыз байлықтар. Ежелгі өркениет туындылары. Біздің саяхатшылар өз сапарын жер шарының өкпесі саналатын, әлемдегі ең ұзын тау сілемдері ант шыңдары орналасқан континент Латын Америкасында жалғастырады. Сапар Ысқағұлы Халықаралық туризм академиясының академигі, оңтүстік және солтүстік полюсте көк туымызды тұңғыш желбіреткен, 70 жасында әскери ұшақпен стратосфераны бағындырған, әлемнің 125 мемлекетінде болған саяхатшы, Қазақстанның құрметті құрылысшысы әрі өнер жанашыры. Экспо 2017 көрмесін 45 елде насихаттап, ел абыройының асқақ болуы жолында зор үлес қосып жүрген азамат. Данияр Орал, әлеуметтік ғылымдар магистрі, жаһанның жүздеген қалалары мен елдерін аралаған. Көркіне көз тоймас таңғажайыптарын көрді. Саяхатшы, көптеген тележобалар авторы, журналист. Сапар Ысқағұлы мен Данияр Оралдың Латын Америкасына саяхаты Бразилиядан басталып, Мехико елімен аяқталады. Бірақ Орталық Америкаға жеткенше, жиһанкездеріміз 10 мемлекет аралайды. Жиһанкездеріміз Бразилия Федеративтік Республикасының астанасы Бразилия қаласына саяхат жасайды. Әлемде астаналарын ауыстырған елдер саусақпен санарлық. Соның бірі Қазақстан, енді бірі Бразилия. Екі астананың екпінді дамыған бүгінгі келбеті. Бразилия қаланың тарихы біздің астанаға ұқсайды. Астанада басталғанына 17-18 жыл ғана болды. Бұл қалада сол 60 жылдары басталып, қазір міне 50 жылдың сыртында ғана астана болып тұр. Бірақ өте тамаша көркем қала. Әлемдік кризис, ұлттық валютаның девальвациясы, коррупциямен күрес. Әлемнің қай түкпіріне бармасаңыз да еститініңіз осы әңгіме. Енді менің ойымша кез келген елде билікке 100% риза болу деген ол мүмкін емес сияқты. Қанша адам болса, сонша пікір туындайды. Сонықтан көрдіңіздер ме? Бразилия қаласының бас жоспары, айтар ойы бар архитектуралар, атақты сәулетші Оскар Немейердің ерен еңбегі. Мынау прокуратура, юстиция, президенттің сарайы барлығында да бір жаңашылық бар. Құрметті көрермен, сұрақтардың жауабын сәлден соң білесіздер. Бразилия қаласы, Бразилия Федеративтік Республикасының астанасы, сондай-ақ федералдық округтің үкімет орталығы. Бразилия үстіртінің орталық бөлігінде Паранауа су қоймасының жағасында орналасқан, теңіз деңгейінен 1000-1200 метр биік жатыр. Қаланың аумағы 5800 шаршы шақырым. 2010 жылғы статистикалық мәлімет бойынша жан саны 2 миллион 500 мың адамды құрайды. Елдегі ең ірі 4 қаланың бірі.
Бразилия қаласының тарихы 1960 жылдан бастау алады. Сол кездегі президенті Жусилино Кубичек Бразилияның астанасын Рио-де-Жанейро қаласынан елдің қақ ортасына ауыстыру жөнінде шешім қабылдайды. Соның нәтижесінде Бразилия қаласы бар жоғы 4 жылдың ішінде сазды батпақ даладан бой көтерді. Мына осы қаланың тарихына келетін болсақ, бұл да көптен бері ойлаған мақсаттар екен Бразилияның. Бірақ экономика жағынан шамалар болмай, сол 58-ші жылдар ғана басталған. О кезінде Бразилияның президенті Кубичек 4 жылдың ішінде осы қала астана ретінде салынып бітті. Президент осында келіп өзі жүретін көрінеді. О кезінде енді мындай жол, қала жоқ, барлық жерде топырақ, жаңбырдан кейін лас, жан-жағы толып атқан орман, ағаш. Бразилия қаласының қалыптасу жолында Кубичек еңбек ерен. Ол 1956-1961 жылдар аралығында Бразилия мемлекетінің президенті болады. Президент Кубичек Бразилияның жылдам даму үшін көптеген реформалар жасаған, соның бірі елдің астанасын ауыстыру жоспары. Ол медицина саласының маманы болғанымен кейін келе саясатқа араласа бастайды. Кубичектің саясаттағы сапары 1934 жылдан басталады. Елімнің ертеңі деген Кубичектің еңбегін сол кездегі қалың бұқара қабылдай қоймапты. Тағы бір айтатын жаңалық, мен өзім естігенде таңғалғам. Кубичек осы қаланы салып, 3 жыл етікпен осының балшығын бұлардан кешіп жүріп осын салады. Содан кейін президенттік сайлау болған уақытында, ол өзінің кандидатурын ұсынған уақытында, ол өтпей қалған. Халық ырза болмаған, өйткені қаншама қаражат кетті, ол қаражатты аш жалаңға жүрген адамдарға, тұрмыстары нашар адамдарға, пенсиядағы шыққан адамдарға жұмсамай, қайдағы бір алыстағы Астанаға салам деп соған халық қарсы болып, сол жолы Кубичек сайлады өтпей қалған. Қазір уақыт өте келе халық түсінді, оның қаншама елге жұмыс істеген, Бразилияның атын шығарған үшін, қаланы салған үшін, Бразилияның дамымай жатқан мынау солтүстіктегі штаттарын көтерген үшін, жол аэропорт салынған үшін, соған жұрт ырза болып, кейіннен ол кісі өтіп кеткеннен кейін дүниеден, оған музей салынды, ескерткіштер салынды, көшелерді аты берді, халық түсінді. Президент Кубичектің еңбегін елеген халық үш билік алаңының қақ ортасынан мүсін орнатты. Ұлт үшін істеген ұлағатты ісі өз бағасын алды. Оның ең зор арманы 20-шы ғасырдағы бірден бір қала Бразилияны салу ғана емес, бір жағынан Рио-де-Жанейроны құтқару болған. Өйткені жер ұйқысында Рио-де-Жанейро қаласы құмырсқаның илеуіне айналу қаупінде тұрған еді. Мұны дәл кезінде сезінген Кубичек астананы ауыстыру арқылы таңғажайып табиғаты бар Рио қаласында сақтап қалды десе болады. Міне мына отырған мүсін Бразилияның президенті Жусилино Кубичектің құрметіне қойылған. Бұл азамат Бразилияның астанасын Рио-де-Жанейро қаласынан Бразилияға ауыстырған азамат. Бразилия қаласы жаңашыл ойдың туындысы, ұшқан құстай жылдамдық пен дамудың жарқын символы. Сәулетші Ле Корбюзьенің идеясы бойынша архитектор Лусио Коста қаланың бас жоспарын жасап шығады. Кеңістіктен қарағанда ұшақтың бейнесін көрсетеді. Мынау қаланың план салған уақытында, былай қарасаңыздар, кәдімгі ұшақтың сәулетін көресіздер. Мынау планды қарасаңыздар міне. Көрдіңіз бе? Міне, тура ұшақ. Мұндағы идея мынандай болған. Бразилия қаласы, жаңадан салынған Астана, осы ұшақ сияқты Бразилияның экономикасы сондай жылдам үшінді. Бразилия қаласының көрнекті ғимараттарының бірі кафедралды шіркеу. Ол 20-шы ғасырдың ең ерекше сәулет ескерткіші саналады. Оның құрылысы 12 жылға созылған, яғни 1958 жылы басталып, 1970 жылы 31 мамырда салтанатты ашылу салты болды. Бас архитекторы дүниежүзіне әйгілі Оскар Немейердің Бразилия қаласының көркеюі жолындағы еңбек ерен.
Шеркеудің бейіктігі 40 метр, аумағы 3848 шаршы метр. Бір уақытта 4000 адам қабылдай алатын мінәжат орны Латын Америкасы ғана емес. Бүткіл католицизм әлемінде 20-шы ғасырда салынған ең ірі діни орталық болып есептеледі. Мынау жанымызда тұрған кафедралдық собор дүние жүзіне өте танымал архитектор Оскар Немейер соның проектімен салынған. Бұл басқа ешқандай кафедральдық соборларға ұқсамайды. Былай қарап тұрсаңыздар, міне 16 колонна қолды былай жайып тұрған сияқты. Колонналарының арасы ылғи витраждап істеген өте көркем болып. Сол арқылы ішіне жарық келіп тұр. ЮНЕСКО-ның тізбесінде бар. ЮНЕСКО арқылы бұл ғимарат қорғалады деген сөз. Саяхатшылар Бразилия қаласындағы үш билік алаңына келді. Бразилия бір-бірімен қиылысатын екі үлкенде ұзын жол бойына ретті салынған қала. Оның жүрегі үш билік алаңы деп аталады. Бұл шын мәнінде елдің әкімшілік орталығы саналады. Жалпы ауданы 286 шаршы метр аумақта президент сарайы, жоғары сот пен ұлттық конгресс ғимараттары орналасқан. Қазіргі тұрған алаңымыз үш биліктің алаңы деп аталады. Мұнда парламент алдарыңызда тұрған ғимарат. Менің сол жағымда тұрған бұл президенттің сарайы. Ал енді оң жақта қарап тұрғанымыз прокуратура. Сонда мынау алаң өзі үш билікті бір жерге жинап тұр. Бұл алаңды салуға үлкен жұмыс істеген сол кездегі президент Кубичек, екінші дүниежүзіне белгілі архитектор Оскар Немейер. Қала әлі де өзінің сәндігін жоймаған. Бізге көп бұдан алатын тәрбиелері бар. Бразилия мен Астана қалаларының көптеген ұқсастықтары бар. Әкімшілік орталығының шоғырлы орналасуы, ұзақ болашақтық жоспар бойынша салынуы, ерекше сәулеттегі ғимараттары бәрі де өзіндік стиль мен ерекшелікке ие. Бразилия қаланың тарихы біздің Астанаға ұқсайды. Астанада басталғанына 17-18 жыл ғана болды. Бұл қалада сол 60-шы жылдары басталып, қазір міне 50 жылдың сыртында ғана Астана болып тұр. Бірақ өте тамаша көркем қала. Саяхатшыларымыз Экспо 2017 халықаралық көрмесін таныстыру мақсатында Бразилия қаласында журналистермен кездесу өткізді. Қазақстан елшілігінде өткен шараға жергілікті журналистер қатысты. Кездесу барысында Экспо 2017 халықаралық көрмесінің мән-маңызы сөз болды. Сапар Мырза 2017 халықаралық көрмесін таныстырып өтті. Болашақ энергиясы тақырыбы бойынша Астанада өткізілетін Экспо 2017 көрмесіне әлемнің 100-ден аса елі және ондаған халықаралық ұйым қатысады. Сондай-ақ 5 миллионнан астам адам келеді деп жоспарланған. Көрменің аумағында күн сайын концерттер, шоу, ұлттық күндер және өзге де ойын-сауық іс-шаралары ұйымдастырылады деді Сапар Сқақов. Кездесу соңында журналистердің сұрағына жауап берілді. Экспо 2017 халықаралық көрмесі туына қолтаңба қалдырып, естелік суретке түсті. Сондықтан да мен ойлайым, біздің қазір Астанамыз енді осындай жаңа қала болып салынып жатыр. Бірақ бразилияқтарға қарағанда қазақтың халқы оны қабылдады дұрыс. Астананың солтүстік облыстарға көшкенін, оған экономиканы көтергенін, сол уақыттағы тығырысқа қарамай экономикалық президенттің өзінің іскерлігінің арқасында, батыл сондай жұмыстарға баратының арқасында Астананы салып шыққаны үшін халық қазір ырза. Енді Астананы қазір білмейтін дүниесінде ел жоқ деп айтсам, ол өтірік болмас еді. Астана қазір күллі жерде интернетте жүр, халық көреді, біледі. Міне кеше біз Риде болдық. Анадан сұрасаң, мынасын сұрасаң, біз Астана білесің деп бәрі айтып отыр. Астананы білеміз, Назарбаевты білеміз, Қазақстанды білеміз. Міне Астананың арқасында Қазақстанды басқа күллі дүние жүзі танып жатыр, біліп жатыр. Ертең Экспо өтетін болса, Астана меніңше және оған тиісті, өйткені қаншама ғимараттар қазір салынып жатыр Экспоның арқасында. Оның бәрі де қалады, ол ешқандай құлатылмайды, ешқандай сырылмайды, ол ертең халыққа қызмет істейтін болады.
Отан және Бостандық пантеоны үш билік алаңында орналасқан кешен 1986 жылы 7 қыркүйекте салтанатты түрде ашылған. Пантеон әйгілі архитектор Оскар Немейердің ақыл ойы туындысы. Ғимарат үш қабаттан тұрады. Бірінші қабатында пантеон жасақталған. Екінші қабатында бразилиялық мүсінші Атос Вулкан жасаған Бостандық балы қызыл бөлме орналасқан. Ал үшінші қабатында отан қаһармандарының аты жазылған болат кітап сақталған. Мұнарасында Бразилия халқының бостандық символы мәңгілік алау жанып тұр. Бұл ескерткіш 1987 жылы салынып біткен. Осы Бразилия қаласының 20 жылдығына байланысты. Қаражат бөлген Бразилияның банкісі. Авторы Оскар Немейер. Мұндай ескерткіш меніңше дүниежүзінде жоқ. Мынау алаңды салған уақытында осыдан 50 жылдың сыртында өтіп кетті. Сол кезінде бұлар басқаша қабылданды келген адамдарға. Мен өзім осыдан бір 10 жыл бұрын келген уақытында таңғалдым. Мынау прокуратура, юстиция, президенттің сарайы барлығында да бір жаңашылық бар. Оскар Немейер деген өте талантты архитектор болған. Ол өзінің күллі талантын осыған құйды салды десе болады. Осы жақында қайтыс болды, көп жасқа келіп, 90-нан асып. Енді ол кісілердің артында осындай қаншама із қалды. Үш билік алаңындағы сәулеттің өз ерекшелігі бар. Әрбір мүсін адамдарды жаңашыл ой мен жарқын өмірге бастап тұрғандай. Мына мүсінге қарасаңыз, енді бұл стиль модерн. Екі адамды көрсетіп тұр, еркек, әйел. Екеуі президенттің ғимаратына қарап тұр. Президент қандай қаулы қабылдар екен деп үміттеніп тұрған сияқты. Жоғарыда біз үш билік алаңының әкімшілік орталығы екенін айттық. Міне, бұл Бразилия билігінің бір тармағы парламент сарайы. Оның дәл алдында не болып жатыр деп ойлайсыз? Біз қазір Бразилияның қақ ортасында жүрміз. Өздеріңіз көріп тұрсыздар, парламенттің ғимараты дәл алдында халықтың ереуілі өтіп жатыр. Елдің бәрі қазіргі экономикалық кризиске байланысты, тұрмыстарының төмендеуіне байланысты осы жерде бәрі шеруге шыққан. Халықтың көшеге шығып ереуіл өткізуі Бразилия